Менің есімім Шыңғыс Мейірлен Бабурұлы. Мен Жәңгір хан университетінің индустриалды технологиялық институтының құрылыс материалдарын өндіру мамандығының төртінші жыл білім алып келе жатырмын. Менің бұл мамандықты таңдауымның себебі, өзімді кішкентай кезімнен бастап құрылыс саласына көңілімді аудара бастаған болатынмын. Сонымен қатар ҰБТ тапсырар алдында құрылыс бөлімінің бір бөлігі архитектура саласына өзімді қызықтыра бастадым. Және де осы университетке келуімнің себебі, ол менің ағам өзі менің қасыма баурап алып, өзіме көптеген бір мағлұматтарды, өзіме деген көптеген жаңалықтарды ашып берген болатын. Бұл университеттің маған деген артықшылығы – бұл белсенді өмір. Бұл университетте мен тек қана сабақ оқып қана қоймай, сонымен қатар өзіме жаңа достар тауып, өзіме көптеген мүмкіндіктер ашып, өзімді бір басқа қырынан ашып бастадым. Менің жетістіктеріме келетін болсақ, мен өз институтымның бұрынғы студдеканы болдым. Соған орай мен көптеген жобаларда бірге қатысып, бірінші курс, студенттік көктем және тағы да басқа қызықты жобаларды алдын бастаған болатынмын. Спорт жағына келетін болсақ, волейбол спортынан көптеген осы университет қабырғасында, университеттен тыс университетіміздің атын қорғап, жүлделі иегері болдым. Менің дәл қазіргі арманым – бұл университетті ойдағыдай бітіріп, білікті маман иесі атанып, Қазақстанымыздың құрылыс саласын арттырғым келеді.